Армысыздар, құрметті телекөрермендер, эфирде журналист Жанар Датқызы. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныстырып өтейін. Қазақстан суретшілер одағының мүшесі Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университеті дизайн кафедрасының аға оқытушысы мүсінші, суретші, монументші Жәдігер Қылышбайұлы ағамыз келіп отыр екен. Студиямызға қош келдіңіз. Бүгін Ақтөбеде саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарына арналған ескерткіш ашылды. Жаңа мемориалдық кешен тұрғындар қалашығында орналасқан. Осы жөнде айтып өтсеңіз, қалай жалпы ескерткіштің эскизін қалай таңдадыңыз? Байқауға қанша адам қатысты? Осы жөнде авторы өзіміздің жерлесіміз Ахмет Құбай деген ағай. Айтып өтсеңіз. Негізінде бұл тақырып деген бұрыннан келе жатқан мәселе еді. Халқымыздың басынан өткен осындай қасіреттіге арнап бір белгі қоямыз деген басқа қалаларда кейбірлерінде қойылып жатыр, кейбірлерінде қойылып қойды бұрыннан. Енді біздің Ақтөбеде осы сол жылдарға арнап осы белгі қоятын күн сәті бүгін туды осы. Әрине облыстық қалалық әкімшіліктер солар өздері сол мәселені көтеріп конкурс жариялап, оған бірнеше адамдар қатысты, жобалар. Әрқайсысы әртүрлі. Біреуі деген қуғын сүргінге назар аударса, екіншісі ашаршылыққа назар аударды. Мына отқан жоба бұл екі тарапты бір немен шешіп тұрды. Біріктіріп тұр. Сондықтан сол осы жағы ұтымды болған соң комиссия, оның құрамында мен де бармын, сол комиссия осы жобаны таңдап алды. Сосын арай сол жұмыс істеліп кетті. Аз ғана уақыттың ішінде монументті тұрғызды дейсіз? Иә, бұл шағын, негізінде шағын жоба, шағын. Сондықтан тез арада осы көктемде басталды, міне осы жаздың басында бітіп тұр. Ескерткіштің ашылу салтанатына біз де бардық. Жаңа композицияның ортасында тоталитарлық жүйенің құрбаны болған адамның мүсіні тұр. Кейбір адамдар айтып жатыр жалпы осы репрессия құрбаны болған адамдардың ұрпақтары. Біз өзіміздің атамызды көргендей болдық деп көзіне жас алып жатыр. Яғни суретшінің еңбегі жемісті болды деген сөз. Ол жеткізе білді дегенді білдіретін шығар. Әрине. Өз ойын. Әрине. Қайғы, мұң көруге болады жаңа ескерткіштен. Енді иә. Жалпы бұл мүсінді басталған кезде ең біріншіден бұл адамның жаңағы көрген қиыншылығы, оның азабы, соны тұрған тізесі бөлген фигуралық көрсеткенмен бұл адамның әлі рухы жеңілмегенін көрсетті. Әлі басын түсірмей, басын биік ұстап, әлді де алға ұмытылып, сондай қимылда тұрған адамның бейнесі сондағыз. Және бір жағдан бұл мына қалайтауға тоталитарлық режимге сондай бағынбаған халықтың рухын, оның артындағына шаңырақ біздің қазақ халқының қасиетті несі элементі ретінде берілді. Бұған дейін жыл сайын дәстүрлі түрде Түйетөбеге баратын еді, жиналып биыл да барды. Енді жалпы жастар тек қана жылына бір рет емес, бірнеше рет осы ескерткіштің алдына барып тағзым ете алады. Жастарға өткеннен сабақ беретін бір кешен деуге болады. Отаншылдыққа тәрбиелейтін осы мақсатта болар. Әрине, бұл мұндай белгілердің тәрбиесі өте мол, себебі айтады ғой, бұрынғысын есін жаттамаған халықтың болашағы жоқ деп. Бұрынғы өткен халықтың басынан өткен сондай қайғысы қасіретті. Жалпы тарихымызды ұмытпауымыз керек, сондай шығатуымыз керек. Жаңағы орналасқан жері бұрын деген жай жатқан жері де қазір міне салтанатты түрде бәрі жаңағы абаттандырылып рет келтіріп, сондықтан бұл да жаңағы сондай келесі жылдары осындай еске алу күні болған кезде сондай бір рәсім жасап тағзым етуге арналған жердің бірі деп ойлаймын. Жастар жиналатын жер, мектеп оқушылары келеді. Әсіресе мына сол осы қуғын сүргінге
солай зардап шеккен ұлттардың өкілдері, оның жастары келіп сол жерге тағзым етсе, онда тамаша. Өзге өңірлерден келіп жатыр жаңа. Орал облысынан, Алматыдан келіп ата-бабаң. Е, сол замандың құрбандарының ұрпақтары ғой енді. Жалпы мүсін қоладан жасалған. Биіктігі 240 сантиметр дейді, ұзындығы 12 метр. Қалай таңдадыңыз, сізде комиссия құрам мүшесісіз ғой? Жалпы стандарты қандай? Қандай талап қойылды? Бұнда стандарт жоқ, жалпы тарыпты ашса болды автор. Автор тарыпты аша білді, сондықтан осы жобаға комиссия мүшелері тоқтады таңдап. Және де мына әрине әрбір мұндай істің қаражатқа сонда мұқтаж екенін білеміз ғой, сондықтан экономик жағын кезде бір сондай бір тиімді көп қаражат етпейтін жоба болды, сондықтан осындай шешімге келді. Тағы да қандай варианттар ұсынылып еді? Енді мынау субұрқақты пайдаланған жобалар болды. Бір шетелдік ағылшын азаматы ол кезінде бір әжелер осы жақта осындай бір неге тап болған екен, бұғын сүргінге. Солардың бір хат арқылы бір қазіргі заманауи көзқараспен қараған бір кітап па, бір осындай бір инсталляция, осындай бір архитектуралық формалар арқылы көрсеткісі келді. Бірақ енді бұл енді біздің немізге мынау шығыс елінің жатпайды дүниетанымына деген сияқты, сондықтан айтады ғой жаңағы ментальность дейді, соған жатпаған соң оны көп қабылдамады енді. Сіз өзге өңірлерде де болып жүрсіз, мұндай ескерткіш еліміздің бірнеше өңірінде бар, салыстырып көрдіңіз бе жалпы? Енді салыстыру енді дұрыс емес шығар, себебі бұл деген салтанатты не емес қой, бір бұл деген қайғы ғой, әр елдің өзінің бір қайғысы. Бір жерде үлкендеу болып ауқымды бір жасайды, көлемі көлемде, көлемде бір жерде жаңа шағын жасайды. Жалпы бәрі де сол бір тақырыптың бір тақырып қой, сол қайғыға әсіреді, сол жеткізе білді. Иә, жеткізе білді. Кейбір тарихшыларымыздың есебі бойынша 4 миллионға жуық адам қырылды осы ашаршылық кезінде. Жаңа ескерткішке де жазылған 8 мың ақтөбелік зардап шекті, 2 мыңы ату жазасына кесілді деп жатыр. Енді біздің алаштың зиялылары бар олардың арасында, сондықтан мән мағынасы зор сонда ескерткіш. Жастарға беретін тәрбиесі мол деп есептейміз. Осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп ойыңызбен бөліскеніңіз үшін көп-көп рахмет. Бүгін бізде студияда қонақта болған Қазақстан суретшілер одағының мүшесі жәдігер Кимбай ағамыз болатын. Ал мен өздеріңізбен келесіге дейін қоштасамын. Амандықта жүздескенше.